Дәріс тақырыбы жылулық сәулелену. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар. Жылулық сәулелену, тепе-теңдік және тепе-теңдіксіз сәулелену. Кирков саны. Энергетикалық жарқырау дененің сәуле шығарғыштық қабілеттілігі, дененің сәуле жұтқыштық қабілеттілігі ұғымдары. Абсолют қара дене. Стефан Больцман Вин заңдары. Рейлей Джинс және Планк формулалары. Жылулық сәулелену ұғымынан бастайық. Жеткілікті жоғары температураға дейін қыздырылған денелер жарық шығару қабілетіне ие. Мысалы, қатты қыздырылған қатты дене тұтас спектр беретін ақ жарық шығарады. Дене температурасы төмендегенде, оның шығаратын сәулесінің интенсивтігі төмендеумен қатар спектрлік құрамы да өзгереді. Барған сайын ұзын толқындардың басымдылығы күшейіп, дене бұдан әрі суығанда оның көрінетін жарықты шығаруы мүлдем тоқтайды да, дене тек көрінбейтін инфрақызыл сәулелерді шығарады. Сәуле шығаратын дененің ішкі энергиясы есебінен пайда болатын, және осы дененің температурасы мен оптикалық қасиеттеріне тәуелді электромагниттік сәуле, жылулық сәуле. Ал қызған денелердің сәуле шығарып, электромагниттік энергия таратуы жылулық сәулелену деп аталады. Егер дененің жылулық сәулеге жұмсайтын энергиясы денеге тиісті жылу мөлшері арқылы беріліп, толықтырылып отырмаса, оның температурасы бірте-бірте төмендеп, ал жылулық сәулесі кемейді. Жылулық сәуле шығару мысалдары көрсетілген. Тепе-теңдік және тепе-теңдіксіз сәулелену. Дене мен электромагниттік сәуле арасындағы энергияның үлестірілуі әрбір толқын ұзындығы үшін уақытқа байланысты өзгермейтін болса, онда сәуле шығарушы дене мен электромагниттік сәуле жүйесі тепе-теңдік күйде тұр деп айтылады. Сәуле шығарушы денелер мен тепе-теңдікте бола алатын бірден-бір сәуле ол жылулық сәуле. Мұндай сәуле барлық денелері бірдей температурада болатын адиабаттық тұйық жүйеде орнығады. Жылулық сәуленің осы қабілеті оның интенсивтігінің температураға тәуелді болатындығына байланысты. Дене мен сәуле арасындағы тепе-теңдік бұзылып, дененің сәулелік энергияны шығаруы, энергияны жұтуынан көп болса, дененің ішкі энергиясы кеміп, температура төмендейді. Бұл дене шығаратын энергия мөлшерінің кемуін тудырады. Шығарылатын энергия мөлшері, жұтылатын энергия мөлшері теңескенге дейін дене температурасы кемей береді. Шығарылатын энергия мөлшері, жұтылатын энергия мөлшерінен кем болса, дене температурасы тепе-теңдік орнағанша жоғарылай береді. Осылайша, дене сәуле жүйесіндегі тепе-теңдіктің бұзылуы оны қалпына келтіретін процестерді тудырады. Кирков заңы, энергетикалық жарқырау ұғымы. Тепе-теңдіктегі жылулық сәуле үшін заңды 1859 жылы Кирков тұжырымдады. Бұл заңға тоқталмас бұрын, алдымен энергетикалық жарқырау, дененің сәуле шығарғыштық қабілеті және сәуле жұтқыштық қабілеті ұғымдарына тоқталайық. Сәуле шығарушы дене бетінің бірлік ауданы, барлық бағыт бойынша шығаратын энергияның ағыны, дененің энергетикалық жарқырауы деп аталады. Бұл температураның функциясы. Дененің сәуле шығарғыштық қабілеттілігі. Дене шығаратын жылулық сәуле жиіліктері үздіксіз өзгеретін әртүрлі толқындардан тұратыны белгілі. Дене бетінің бірлік ауданы жиіліктердің D омега аралығында шығаратын энергия ағыны DR омега болса, D омега аралығы шексіз кіші болғанда DR омега ағыны D омегаға пропорционал болады. Бірде бірінші формуладағы R омега шамасы дененің сәуле шығарғыштық қабілеті деп аталады. Бұл жиілік пен температураның функциясы. Дененің сәуле жұтқыштық қабілеттілігі. Дене бетінің бірлік ауданы жиілігі D омега аралығында жататын электромагнитті толқындар тудыратын D фи омега сәулелік энергия ағыны түсіп, осы ағынның D фи омега штрих бөлігін дене жұтатын болса,
онда А деген өлшемсіз шама дененің жұтқыштық қабілеті деп аталады. Дененің сәуле шығарғыштық және сәуле жұтқыштық қабілеттіліктері өрнектерде көрініп тұрғандай жиілікке және дене температурасына тәуелді. Кирков саны. Дененің сәуле шығарғыштық және сәуле жұтқыштық қабілеттері арасындағы байланысты неміс физигі Кирков тепе-теңдіктегі сәуле үшін тағайындап заң ретінде тұжырымдады. Бұл заң бойынша дененің сәуле шығарғыштық қабілетінің оның сәуле жұтқыштық қабілетіне қатынасы дене табиғатына тәуелді емес, ол барлық денелер үшін жиілік пен температураның әмбебап функциясы болып табылады. Бірде үшінші формула. Термодинамикалық пайымдауларға сәйкес оңашаланған жүйедегі жылулық тепе-теңдік жүйе бөліктері арасындағы жылу алмасу нәтижесінде бұзылмайды. Абсолют қара дене ұғымы. 1860 жылы Кирков абсолют қара дене ұғымын енгізді. Бұл дене бетіне сәулелік энергияны жиілігі қандай екеніне қарамастан және кез келген температура жағдайында толық жұтатын дене. Олай болса, мұндай дененің жұтқыштық қабілеті бірге тең болады. Бірде үш заңындағы F омега T функциясының мағынасы ол қара дененің сәуле шығарғыштық қабілеті. Қара дененің сәуле шығарғыштық қабілеті мен жылулық сәуле энергиясының тепе-теңдіктегі тығыздығы арасындағы байланыс бірде төртінші формуламен анықталады. Бұл формуладағы ро омега Т жиілік пен температура функциясы жылулық сәуле энергиясының жиілік бойынша үлестірілуін анықтайды. Осы өрнекті ескерген кезде бірде бір Кирков саны келесі түрде жазылады. Бірде 3А формула. Табиғатта қара дене кездеспейді. Қара дене саналатын нақты денелер, мысалы қара күйе, тек көрінетін сәулелерді ғана жақсы жұтады. Онда да толық жұтпайды. Қара дене ролін кішкене тесігі бар үлкен қуыс қара дене атқара алады. Мұнда тесік диаметрі қуыс қимасының 1/10 бөлігінен аспауы тиіс. Тесік арқылы қуыс ішіне енген сәуле тесіктен қайта сыртқа шыққанға дейін көп қайтара шағыла алады. Және әр шағылған сайын сәуле энергиясының біраз бөлігі жұтылады да, соның нәтижесінде кез келген жиіліктегі сәуленің бәрі осындай қуыста іс жүзінде толық жұтылатын болады. Сөйтіп, қуыс денедегі кішкене қара тесік қара дене қызметін атқарады. Абсолют қара дененің моделі бірде бірінші суретте берілген. Қуыс қабырғаларының температурасы Т болса, онда тесіктен спектрлік құрамы бойынша дәл сол температурадағы қара дене сәулесіне өте жақын сәуле шығарылатын болады. Осы сәулені спектрлік аспап көмегімен спектрге жіктеп өлшеп, F омега Т немесе фи лямба Т функциясының түрін тәжірибе арқылы табуға болады. Осындай тәжірибенің нәтижелері келесі суретте келтірілген. Абсолют қара дененің спектральді сәуле шығарғыштық қабілеті. Суреттегі қисықтар қара дене температурасының әр түрлі мәндері үшін тұрғызылған. Суретте көрініп тұрғандай, дененің температурасы көтерілген сайын қысқа толқындағы сәуле шығарудың үлесі арта береді. Температура жоғары болған сайын сәулелік энергияның жалпы мөлшері де күштірек өсе түседі. Яғни қисық барған сайын биігірек орналасады. Бұл суреттегі қисықтарға тән ерекшеліктері біріншіден, сәуле қуаты жиіліктің біркелкі функциясы емес. Қайсы бір жиілік маңында максимум болады. Температура артқанда осы максимум жоғарырақ жиілік жағына қарай ығысады. Және Вин теориялық жолмен тапқан ығысу заңы орындалады. Бірде бесінші формула. Екінші, температура арттырылғанда жиіліктердің кез келген аралығындағы сәуле қуаты өседі. Үшінші, F омега Т қисығы қамтитын ауданның шамасымен анықталатын сәуленің толық қуаты Стефан Больцман заңы бойынша температураға байланысты өседі. R тең
сигма көбейтілген тының 4 дәрежесі 1-де 6-шы формула Стефан Больцман заңын көрсетеді. Мұндағы сигма тең болады 5,167 көбейті 10-8 дәрежесі ватт көбейтілген метр квадрат бөлінген келвиннің 4 дәрежесі. Бұл Стефан Больцман тұрақтысы деп аталады. В 1893 жылы Вин қара дененің сәуле шығарғышты қабілетін мұна түрде жазуға болады деген қорытындыға келді. 1-7 формула. Мұндағы F қайсы бір анықталмаған, айқындалмаған функция. Егер температура тұрақты болса, F омега Т шамасының жиілікке тәуелді қисығындағы максимумның орны мен температура арасындағы қатынасты анықтауға мүмкіндік береді. Бірде жетінші өрнегін барлық жиіліктер бойынша интегралдаса, қара дененің интегралдық сәуле шығарғышты қабілеті шығады. Вин қара дененің сәуле шығарғышты қабілеті үшін айқындалған 1-8 формулада көрсетілген өрнекті ұсынды. Абсолют қара дененің сәуле шығарғышты қабілетінің максимум мәніне келетін жиілік оның абсолют температурасына тура пропорционал болады. Абсолют қара дене сәуле шығарғышты қабілетінің максимум мәніне сәйкес келетін толқын ұзындығы ол температураның өсуіне байланысты оның абсолют температурасына қысқа толқын ұзындығына қарай ығысады. Рейлей-Джинс формуласы. 1900 жылы Рейлей, кейіннен Джинс, классикалық статистикалық физиканың еркіндік дәрежелер бойынша энергияның теңдей үлестірілуі жайындағы теоремені пайдаланып, F омега Т функциясы үшін басқа формула ұсынды. Бұл формуланы ұсынған 1900 жылы Рейлей толығырақ негізделген Джинс. Абсолют қара дененің сәуле шығарғышты қабілеті үшін Рейлей және Джинс өрнегі тек төменгі жиілік немесе ұзын толқын аумақ үшін ғана дәл келеді. Ал жоғары жиіліктегі аумақ үшін Рейлей және Джинс өрнегі тәжірибелік мәндерден көп алшақ кетеді. Ол келесі суретте көрсетіледі. Және 1-9 формулаға сәйкес жылулық сәуле энергиясының толық тығыздығы шексіз болатынын көрсетеді. Бұл қисынсыз. Қысқа толқын аумағында теория мен практиканың осылай алшақтауы ультра күлгін апаты деп аталады. Абсолют қара дененің сәуле шығарғышты қабілетінің толқын ұзындығына тәуелділігі берілген. Мұнда Рейлей-Джинс формуласының нәтижесінде алынған график және тәжірибе нәтижесінде алынған графикпен салыстырылып көрсетілген. Тұтас сызық эксперимент нәтижесінде, ал үзік сызықпен Рейлей-Джинс формуласымен тұрғызылған қисықтар көрсетілген. Сонымен Рейлей-Джинс және Вин формулалары қара дене шығаратын сәуле спектрінің кіші және үлкен жиіліктер жағынан шеттерін ғана бейнелейді. Бұлар спектрдің ортаңғы бөлігін бейнелеуге жарамайды. Эксперимент деректерімен үйлесетін дұрыс функцияны Планк тапты. Бұл үшін оған кез келген жүйе энергиясы үздіксіз өзгере алады деген классикалық физикада қалыптасқан түсініктен бас тартуға тура келді. Оның жорамалына сәйкес осцилляторлар энергияны үздіксіз емес белгілі үлестер кванттар түрінде шығарады, ал квант энергиясы сәуле жиілігіне пропорционал болады. 1-10 формула. Бұл жағдайдағы осциллятордың орташа энергиясы ката емес, оның энергиясы ен күйде болу ықтималдығы енің минус ен бөлінген каты дәрежесіне тең болатын шамаға пропорционал, бірақ орташа мәндерді есептеген кезде интегралдар қосындыларымен ауыстырылады. Осы жағдайдағы орташа энергия 1-11 формулада көрсетілген, ал жылулық энергиясының тығыздығы 1-12 өрнекте. Егер 1-4 қатысын пайдалансақ, онда келесідей 1-13 формуланы алуға болады.
Осында көрсетілген 1:12 және 1:13 өрнектер план формуласы деп аталады. План формуласы 0-ден шексіздікке дейінгі барлық жиіліктер аралығында эксперимент деректерімен дәлкелеп, және қара дене сәулесінің барлық ерекшеліктерін түгел бейнелеп береді. Мысалы, бұл формуладан 1:6 Стефан Больцман және 1:5 түрінде көрсетіліп кеткен Вен формулаларын шығарып алуға болады. Планк өз формуласын қорыту кезінде нада гипотезаны ұсынды. Бұл гипотеза классикалық физикаға жат. Дене жарықты үздіксіз шығармай, ол шектеулі жеке үлестер, басқаша айтқанда кванттар түрінде шығарады. Қуыс ішіндегі тепе-теңдік жағдайындағы электромагниттік сәуле қасиеттері қуыс қабырғалары қандай затпен жасалатындығына тәуелді болмайды. Сондықтан ол затты гармониялық осцилляторлар жиынтығы ретінде қарастырды. Өз гипотезасын термодинамика және электродинамика заңдарымен сәйкестендіру үшін гармониялық осциллятор шығаратын жиілігі ню квант энергиясы өрнегімен анықталады деп ұйғарды. Өрнектегі H Планк тұрақтысы деп аталады. Бұл графикте дененің сәуле шығарғышты қабілетінің толқын ұзындығына байланысты сәуле шығару қабілетінің Вен тәжірибелері, Планк өрнегі және Рейле-Дженс формуласы бойынша тұрғызылған қисықтары көрсетілген. Бүгінгі дәріс тақырыбы бойынша сұрақтар. Бірінші, жылулық сәулелену дегеніміз не? Тепе-теңдік және тепе-теңдіксіз сәулеленуді түсіндіріңіз. Екінші, энергетикалық жарқырау дененің сәуле шығарғыштық және сәуле жұтқыштық қабілеттілігі деген не? Үшінші, Кирковтың әмбебап функциясының физикалық мағынасы қандай? Төртінші, тұйық қуыстағы кішкентай саңылау қара дене қызметін атқаралады. Осыны түсіндіріңіз. Бесінші, Стефан Больцман Вен заңдары және тұрақтылары, Рейле-Дженс формуласы, Планк формуласынан қандай жағдайларда Вен заңы, қандай жағдайда Рейле-Дженс формуласы алынады. Бүгінгі дәрісті жазу нәтижесінде қолданылған дерек көздері. Назарларыңызға рахмет.